Павлодарда Нефтехим ЛТД зауытында болған апатқа қатысты сот отырысы өтіп жатыр. Ұнтақты полипропилен цехында болған жарылыс үш қызметкердің өмірін үзіп бірнеше адамды мүгедек қылды. Оқиға үш жыл бұрын болса да сот отырысы аяқталған жоқ. Сот алдында өндіріс ошағының бас инженері жауап беруде. Тілші материалын ұсынамыз. Анзиля Бисенованың ұлы Қуаныш Ысқақов Нефтехим зауытында небәрі жарты жыл еңбек етті. Апат кезінде жас маман полипропиленді орау цехында жұмыс істегендердің қатарында болып, ажал құшты. Ол нағыз қауіпті жер ғой. Ана бір жағдайда технология дұрыс емес шырмияться, ана сигнализациялар түгелі не береді ғой бұдарға. Шығып кетуге сигнал берсе, уже түгелі ана ішінен шығып, аман қалушы еді. А міне сол кісінің инженердің қателігінен сол күні, сол кезден бір бастық бар, алты күннің ішінде біреуі бір тексермеген, бір қарамаған соны. Әйтеуір наура балаларды апарып, қоя беріп, сендер приказ міне барыңдар, істеңдер, істемесеңдер жұмыстан кетіңдер дегендей. Арнайы комиссия жүргізген тексеріс нәтижесінде ынтақты полипропиленді орау цехындағы өрттің жиналған газ салдарынан туындағаны анықталды. Екі жыл бұрын сот кәсіпорын басшылығын кінәлі деп таныды. Олардың қатарында болған ауысым бастығы мен бас инженердің бостандығы шектелді. Дегенмен зауыттың бас инженері Олег Тимашов бірінші инстанциядағы сотқа шағым түсіргені белгілі болды. Зауытты модернизациялауға қажетті құжаттардың дұрыс рәсімделмеуі апатқа қатысы жоқ. Біздің ойымызша қайғылы оқиғаның орын алуы белгілі бір тұлғаларға қатысты емес. Олардың әрекетіне құқықтық баға берілмеген, сондықтан қорғалушы кінәлі емес деген пікірдемін. Еске салсақ, қайғылы оқиға 2016 жылдың қаңтарында болды. Үш жыл бұрын Нефтехим ЛТД зауытында бейқам жұмыс істеп жүрген үш адам көз жұмып үйлеріне оралмады. Ал бір қызметкер мүгедек атанды. Айыптаушы тарап Олег Тимашовты Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексі 156 бабының 4 бөлігі бойынша кінәлі деп танып, бостандығына үш жылға шектеу қоюды сұрауда. Үш зауыт қызметкерінің өмірін жалмаған апатқа қатысты қылмыстығы 26 томнан тұрады. Бүгінгі сот отырысындағы қос тараптың пікірталасы 2,5 сағатқа созылды. Ал сотталушының соңғы сөзі 16 тамызда тыңдалатын болады. Ақмарал Есімханова, Марат Игіліков және Алексей Мельницкий, Хабар 24, Павлодар.